Әлем нарығында белгілі G-Time Corporation қазақстандық компаниясы жұмысын қорытындылап, Алматыда ауқымды шара өткізді. Оған қатысуға ниет танытқандар көп. Себебі Шунгиттен жасалған табиғи өнімнің алуан түрлілігі жыл сайын жаңа тұтынушылар мен серіктестердің қызығушылығын арттыруда. Отандық өнім қазірдің өзінде дүние жүзі бойынша 80 елдің нарығына жол тартқан. Қазақстандық өнімге деген сұраныс неге жоғары? Толығырақ келесі бейне материалда. G-Time Corporation өзін әлемге мойындатып танытқан компания. Отандық өндіруші 7 жыл көлемінде халықаралық нарықта өз позициясын берік ұстап тұр. Осы уақыт ішінде олар біраз дүниелер ұсынып, өзін жан жақты дамытып жатыр. Қорытынды конференцияға компанияның 500-ге жуық қызметкерінен бөлек, алыс жақын шет мемлекеттерден көптеген меймандар келді. Осы компанияда жақсы жұмыс істеген, белсенді жұмыс істеген адамдарға 3 миллионның сертификаты және 1 миллионның сертификатымен жақсы жұмыс істеген адамдарға машинаны кілтін беруде және үй алатын бізде мүмкіндіктер бар. Ең бастысы біздің компанияның мүмкіндігі өзіміздің жер қойнауымыздағы байлық Шунгиттің арқасында өте керемет продукциялар, өте керемет өнімдер шығаруда. Бүгінгі күні G-Time Corporation зауыттары өнімнің 50-ге тарта атауын шығарып үлгерді. Олардың ішінде бетке, қолға және аяққа арналған кремдер, косметикалық бальзам, шампунь, тіс пасталары, денеге жағатын лосьондар, бетке арналған маскалар мен су сабындар бар. Биылғы жылдың сәуірінде компания өзінің жеке бизнес орталығын ашып, мультибрендтік G-Time Corporation автосалонын іске қосты. Одан бөлек корпорацияның G-Time Travel деп аталатын жекеменшік туристік компаниясы да бар. Нұрсұлтан қаласынан келіп отырмын. Бір жылдық қорытындысы және де осы қорытындыда өзімнің компанияның автобағдарламасын аяқтап, автокөлік иегері болып отырмын. Және де бүгінгі таңда осы бір жылдың ішіндегі товарооборот жасаған серіктестеріміз 1 миллионнан 3 миллион теңге табыстарына иеленіп отыр бүгінгі таңда. G-Time Corporation өнімдерінің сапасы ерекше қадағалауда. Табиғи өнімнің өндірісін ғалымдар мен білікті мамандар әрдайым бақылауда ұстайды. Айта кетерлігі, Қазақстанда G-Time Corporation компаниясының 3 бірдей зауыты жұмыс істеп тұр. Сая Меңдеке, Сания Матынова, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.